Assalamualaikum, қайырлы кеш, қазақ елі. Киелі шаһар Түркістанның төрінен Турислайв жобасы сіздермен қайта қауышып жатыр. Армысыздар, құрметті Түркістан телеарнасының көрермендері, тап қазір біз Керуен сарай орталығындамыз және осы жерде Түркістан қаласына қыдырып келген қонақтардың баршасының жылы лебіздерін сіздерге жеткізуге дайынбыз. Я, құрметті көрермен, телеэфирде Турислайв жобасы, естеріңізге сала кетейік. Әдеттегідей біз өз жұмысымызды бастауға дайынбыз және де бір шағын хабарландыру айта кетейік. Оңасын, я. Дәл қазір менің қолымда осындай Түркістан деген керемет тәтті шоколад бар. Біз бүгін Түркістанға келген туристерімізге, меймандарымызға осындай тәтті шоколадтан ұсынатын боламыз, бірақ шағын ойын шартымен ұсынамыз әдеттегідей, иә. Ал тағы да бір айта кететін жағдай, дәл қазір біз Түркістан телеарнасының әлеуметтік желіде, яғни Instagram парақшасындағы жеке парақшасында тікелей эфирдеміз. Сондықтан дәл қазір егер де сіз теледидар көретіндей жағдайда болмасаңыз, Instagram әлеуметтік желісінен өз пікіріңізді білдіріп, тікелей эфирде тамашаласаңыз болады. Иә, құрметті көрермен, осы теледидар арқылы немесе сол әлеуметтік желідегі парақшаларымыз арқылы біз сіздерге алдағы бір сағат бойы туристердің жылы лебізін жеткіземіз. Мысалы, біз өзіміздің кішігірім саяхатымызды бастаймыз. Иә, мына біздің оң жағымызда керемет біздің саяхатшыларымыз. Сәлеметсіздерме? Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, жақсыздар ма? Сау ба, шүкір, өздеріңіз. Жақсы. Қайдан келгенбіз? Тараз. Тараз қаласынан, мәссаған. Ұлттарыңыз? Түрік. Түрік, иә? Тамаша, Тараз қаласында тұрасыздар ма? Аха. Қазақша еркін, емін еркін. Иә, қазақша білеміз, емін еркін. Тамаша, неше жылдан бері тұрасыздар? Туылып өстік осы жерде. А, туылып өскенсіздер. Тамаша, иә. Ал Түркістанға қаншалықты жиі келесіздер? Бірінші рет. Бірінші рет Таразда тұрып. Екінші рет. Мен бірінші рет. Таразда тұрасыз бірақ. Иә. Бірақ бірінші рет. Ну, иә. Бұл қалай түсіндіруге болады? Оны неге ертеректе келмедіңіз? Неге тамашаламадыңыз осындай сұлулықты? Оқу, жұмыс, уақыт мүмкіндік болмады. Бұл жақсы екен қала. Жақсы дамып жатыр екен. Әдемі ұнады қала. Кімдермен жүрсіздер? Аға, әпкелер. Ағайындар. Иә, ағайындар, туысқандар. Жақсы екен қала. Ұнап жатыр ғой. Приезжайте, посещайте, конечно, әдемі қала. Ұнады. Всем советую. Тамаша. Ал енді тағы да шағын сұрақтар қоя кетейік. Жалпы ол жоқта түрік ағайындарымыз көп па, әлде өздеріңіз осы бір әулет болып тұрасыздар ма? Түрік ағайындар көп. Иә, көп. Біз өзіміз қазақ ауылда тұрамыз. Бәрі қазақтар, түріктер, былай жақсы сөйлейміз, қазақша, қазақ мектептерде оқимыз. Жақсы, былай түріктер бар, бірақ түріктер бар. Иә. Қазақ достарымыз да көп. Аллаға шүкір, бәрі жақсы, аман есен. Тамаша. Ал енді онда қазақтың салт дәстүрлерін барлығынан хабардар шығармыз? Иә, білеміз. Қандай салт дәстүрлер білеміз? Кеташар. Тұсаукесер, сүндет той, бесік той. Ал сіздердің өздеріңіздің салт дәстүрлеріңізге ұқсас қандай салт дәстүрлер бар? Сүндет той. Сүндет той. Бесік той бар. Былай келін алып келгенде былай ұқсайды біздікіне де. Келін алып келсек былай амандасады ғой, сондай да бәрі ұқсайды ғой салт дәстүріміз. Сәлем беру өзіміз түркі халықпыз ғой бәріміз. Иә. Тамаша. Онда енді дәл қазір менің қолымда осындай керемет тәтті шоколад бар. Жұбайыңыз ба? Жоқ, сестренка. А, қарындасыңыз ба? Онда дәл қазір сіз қарындасыңызға керемет Түркістан деп аталатын тәтті шоколадты табыстауға мүмкіндігіңіз бар, бірақ ойын ойнаймыз. Болады ғой? Болады. Иә? Болады. Кім ойнайды? Ара бір адам. Бір адам ойнасын, мен де тек бірақ шоколад беремін, бірақ екеуіңіз де ойнаңыздар, жарайды, иә? Қандай неде? Сұрақ жауап. Қандай бағытқа жақсымыз? Футбол, кино, әдебиет, фильм. Футбол, иә? Былай футбол емес, қандай? Политика. Онда футболдан қойсам болады ғой. Болады. Былай көп ондай емес. Иә. Онда былай жасай, қинамайын. Кез келген бір әріпті таңдасаңыз. Қандай әріп? Р. Р. Р-дан келетін 5 футболшыны атаңыз, мен сізге шоколад беремін. Роналдо. Уақыт кетті. Роналдо, Родриго, Ривалдо, анау Роналдо тағы бар ғой, басқа Роналдо. Қай Роналдо? Анау Роналдо деген болмайды ғой. Зубастик дейді ғой сол. Бразилиялық. Аха, бразилиялық. Анау португалец. Сосын Роналдиньо. Тамаша. Бұл жерде жәрдем беріп кетті енді, бірақ тамаша, міне бір шоколадты ала қойыңыз. Өзіңіздің қарындасын сынау қойыңыз, иә. Ал енді сізді көріп отырған теледидар алдындағы көрермендерімізге қандай ақыл кеңес бересіз? Түркістаннан алған әсеріңізді, яғни Түркістанға шақырыңыз туристерімізді. Құрметті. Құрметті қонақтар, Түркістан қаласына келіңіздер, өте күшті бұл жақ, өте әдемі. Келіп көріп кетіңіздер, осындай жерге келмесеңіздер, енді басқа жаққа баруға айта алмаймын. Өте әдемі, керемет жер. Советую всем. Тамаша, шақырамыз ба? Иә, келіңіздер, көріңіздер, жақсы жер, әдемі жер, дамып жатыр екен. Рахмет. Иә. Ал енді Қазақстанның өзге де қандай өңірлеріне барып қыдырып көрдіңіз серуендеп? Шымкент, Алматыда болдым.
Қызылорда, шейлі жақтар болдық. Қай жер тағы? Болдық, біраз жерде болдық. Так, Шымкент. Жоқ, олар болдық. Ал енді осы өзіңіз серуендеген қыдырған жерлердің ең ерекшесін атап өте аласыз ба? Қай жағы ұнады? Ерекше жер ма? Түркістан жақсы екен енді, былай зиярат еткенге, қыдырғанға, туристерге сырттан келген халыққа жақсы екен. Түркістан жақсы, адамдармен жақсы қарым-қатынас алады, жақсы сөйлейді, бір бәле сұрақ жауап берсен, жақсы сөйлеп, жақсы жауап береді. Өте күшті, бізге өте қатты ұнады. Келіп көрсеңізде болады. Ташкент сити емес, бұл жақ Түркістан сити ғой. Солай айтсақ болады. Тамаша, түркше білеміз ба? Білеміз ғой, тамаша. Қанша тіл білеміз? Орысша, үш тіл ғой. Тамаша, үш тілді емін еркін. Өзбекше де білесіз, төрт тіл біледі екен. Тамаша. Онда жиі келіп тұрыңыз Түркістанға. Біз сіздерді күтеміз. Түркістан әрқашан құшағын айқара ашып сіздерді қарсы алады. Кімге сәлем жолдаймыз? Барлығына, кім бізді көреді, соның бәріне сәлем. Келіп көрсеңіздер болады. Өте күшті, керемет жер. Саркемердегі достарыма сәлем бәріне. Аман болыңдар, балалар, жігіттер. Сен салам. Жақсы, аман болыңыздар онда, сіздерге де. Жақсы. Жақсы. Амандықтар, тұрсын, иә. Тамаша. Мен керек сен сұхбаттасып тұрғанда мен басқа туристерді тауып қойдым, ол кісілерге де барсақ жандарына. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы кеш. Қайырлы кеш тағы да. Саламатсыздар, қалайсыздар? Сұлап келеріміз. Қай жақтан келдіңіздер? Қырғызстаннан келдік. О, тамаша, бауырлас. Қырғызстан мемлекетіне келіп отыр екен. Алғаш рет келдіңіз бе Түркістанға? Жоқ, мен бірінші жолы келдім. Бірінші рет келдіңіз? Ауа, бірінші жолы келдім. Аха, тамаша, келе қойыңыздар, сіздер де жақындаңыздар. Там қазір біз Түркістан телеарнасында тікелей эфирдеміз. Енді өздеріңіз құрбысыздар ма? Жоқ, бір туғанбыз. Бір туған? О, әпкелі сіңілісіздер. Ой, тамаша, енді Түркістанға алғаш рет келіп отыр екенсіздер. Түркістаннан алған әсерлеріңізді айтып беріңіздерші. Мен екінші рет келіп отырмын. Ай-ай, қосым. Жағыпта екінші рет келіп отырамын ғой, соны екен. Тағы келеміз, құдай бұрса. Өте жоғарыдан келді де салған. Қоздығына чек жоқ. Сұлуықты бірінші рет көрдім. Ол қандай тамаша, түсінікті. Қанша күн болды келгендеріңізге? Бізге үш күн болды. Үш күн болды. Қанша күн боласыздар? Да, екі күн болыпсыз. Тағы екі күн, яғни арнайы қыдырып саяхаттап келдіңіздер, иә? Ой, тамаша, осы ретте сіңіліңіз бе? Сіңіліңіз де бері жақындаса. Иә, бәріміз бірге ойын ойнасақ жақсы болар еді. Бізде мінекей міне Түркістан деген тәттіміз бар. Енді осы тәттіні сіздерге ұсынғым келіп отыр. Алдымен бірақтан ойын ойнасақ, иә? Енді бізде негізі қазақта әудемейтін қазақ жоқ деген сондай бір мақал бар. Бауырлас ел болғандықтан сіздерде де бар деп ойлаймын ондай. Сондықтан енді өздеріңіз ән айтуға қалайсыздар негізі? Жақсы, жақсы. Бізге бір күшті профессионалды тұрғыда ән айтып берудің қажеті жоқ. Бір әріп таңдаңыздаршы алфавиттегі. Тамғалы? Иә. Ал сіз адан келетін әнді айтсаңыз? Тез-тез. Ананайын, ақтадың ба құйдың босы қосын. Ой, тамаша. Ал енді алфавитті сіз таңдайсыз, алфавитте кез келген әріпті айтыңызшы. Сі. Сі? Уақыт кетті. Бесанайын. Бір, екі. Сағынам, сағынамын. Иә? Қабырға тұрмызды. Алды, айта алайын. Жақсы. Енді алфавитті сіз таңдасаңыз бір әріпті. Жашо керемет, өмір бір келет. Тамаша, әпкелеріміз бір-біріне қалыспауда. Енді алфа, сіз таңдасаңыз әпкелер. Мы. Мы, кеттік. Бір, екі, бес санайым, үш. Жоқ, білмеймін. Төрт. Төрт жарым. Жоқ, білмеймін. Жақсы, мінекей біздің әпкеміз. Шоколадты ұтып алды, арнайы Түркістан деген. Енді бір туған екенсіздер, бірге отырып, шай ішесіздер. Ой, бәрі бөлісіп, иә? Рахмат. Сіздерге де жұмыстарыңыз алға жүре берсін. Осы Қазақстанды өніге берсін. Осы біз турист болып айналып жүре берейік. Тамаша, көп рахмет айтамыз. Енді осы ретте тоқтай тұрыңыздар. Түркістан қаласында қандай жерлерді саяхаттап бара алып үлгердіңіздер? Және жүктеріңізге ең жақын орын қайсы? Пока көп
жерлерді қыдырып үлгірмедік. Маған осы жерлер ұнай. Кемеде сүзі, мына жерде жүру, көру, осы жерлерді, осы месталар ұнай. Маған да осы жерлер ұнай. Аптан соң түрк елінде еме бар ғой. Сүлеймен Сұлтан емесіне барып қалғандай сезім өзім. Түрік сериалдарын жақсы көресіздер ғой, солай ма? Ой, тамаша, олай болса өмірлеріңізде сериалдағыдай керемет сәттерге, ғажайыптарға толы болсын деп тілейміз. Жақсы демалыс болсын, көп рахмет. Рахмет. Тамаша. Жақсы, аман болыңыздар. Оңғасын, менің қазір қолымда біздің әлеуметтік желі, яғни Инстаграм парақшасында отырмын тікелей эфирде. Дәл қазір бізді 16 адам қарап отыр екен. Я қадірменді көрермен, дәл қазір бізді қай қаладан тамашалап отырсыздар? Я өздеріңіз қалаларыңызды жаза кетіңіздер, және де Түркістан сіздерге несімен ұнайды, оны да айта кетсеңіздер болады, және де кімге сәлем жолдағыларыңыз келеді, осында жаза кетіңіздер, біз тікелей эфирде сәлем жолдайтын боламыз. Я енді біздің оң жағымызда біздің керемет тағы да меймандарымыз күтіп тұр екен. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Жақсы, шүкір. Қайдан келдіңіздер? Арал қаласынан келдім. Аралдан. Ерлі-зайыпты қыз-жігіт? Қыз-жігіт болды. Құдай қаласа енді үйленеміз. Той қашан? Августтың бірінде. Тамаша. Түркістанға қыдырып жүрсіздер, серуендеп? Қыдырып, серуендеп, бір жағына фотосессияны жасап, қыдырып сөйтіп келгенбіз. Тойға ма? Иә, тойға деген. Тойға дайындық. Дайындық. Арнайы, аха. Арнайы фотосессия үшін келдік. Түркістан ұнап жатыр, өте керемет қала. Тарихи, бұрыннан барғым келген. Негізі арнайы Қарағанды қаласынан келіп тұрмын. Осында тойымыз өтетіндіктен арнайы Түркістан қаласына келіп, фотосессия бір жағынан қыдырып, керемет әсер алып жатырмыз. Өте керемет. Барлығы жақсы. Тамаша. Ал сіздің әсеріңіз? Қала өте керемет. Ұнады. Әсіресе Қожа Ахмет Яссауи кесенесі бұрыннан көргім келетін. Ішін көріп, мешіттің ішін көріп, барлығын көріп, не алып, керемет әсер алдым дейтін болады. Ерекше ұнап жатыр ғой, ең басты. Иә, ұнап жатыр барлығы. Ал енді ойынға қалай қарайсыздар? Көңіл көтеруге жақсы қараймыз ғой? Жақсы қараймыз. Махрге не сұрайсыз деп бастайынша сұрап жатты. Тойларыңыз болады екен, махрге не жоспарлап жатырсыз? Өзім арнайы ойланып, алтын браслет деп отырмын. Иә, тамаша. Иә, бұл сұрақ енді қалжың ретінде қойылған сұрақ болатын. Менің қолымда осы Түркістан деп бейнеленген керемет шоколад бар. Осы шоколадты өз жұбайыңызға сыйлауға, болашақ жұбайыңызға сыйлауға керемет мүмкіндігіңіз бар. Ойын ойнаса ол үшін болады ғой. Болады, ойнаймын. Спортқа жақынбыз ба, әлде әдебиет, қандай мүмкін география, қандай бағытқа жақынбыз? Әдебиет, тарих, сондай бағыттар. Иә. Онда тарихтан қойсақ, иә. Қазақ хандығында билеген 5 ханды атап бере аласыз ба? Қасым хан, Жәнібек пен Керей, Тәуке хан, Жәңгір хан, Есім хан, Абылай хан, Кенесары хан. Тағы да бар ма, ары қарай айта береміз ба? Ойда. Ойда енді Мамаш, одан кейін Тахир, Жәдік, сосын Есім хан деген Тұрсын хан. Одан кейін Әстеуке, Жәнібек. Мамандығыңыз қандай? Мамандығым негізі мұнай инженер механикпін. Тарихқа қатысы жоқ, ә? Тарихқа қатысы жоқ. Тамаша, иә, мен тарихшы болсаңыз, егер ойын әділ емес деп басқа бағытқа бармақшы едім. Тамаша, енді тағы бір бағыт. Спортқа қалайсыз? Иә, жақынмын. Қазір Еуро өтіп жатыр, көріп жатырмыз ба? Иә, көріп жатырмын. Иә. Онда бір алфавитті таңдаңызшы, әріпті. Алфавитті. Б. Бұдан келетін 5 футболшыны атаңыз, мен сөз өзім. Шынымен осы шоколадты беремін сізге. Бұрын ойнап кеткендер болса да аламын. Кез келген. Михаил Балых, Милан Борыш, бұдан так. Кім бар? Қазір көп болды бұдан. Екеу болды, үшеу қалды. Так. Так, кім бар? Бұдан кететін. Балотелли бар. Банучи бар. Балотелли, Банучи, Барсали, сосын. Екеуі есептелмейді мен айтқан, бірақ. Енді екеуі қалды. Банучи, Барсали, одан кейін. Біреу айтыңыз әлі. Так. Өте қатты танымал болып кеткен осы біздің Түркістан қаламызға танымал болып кеткен бір футболшы бар, алтын доп иеленген. Дэвид Бекхэм. Бекхэм бар, тамаша. Иә. Онда мен ау керемет міне Түркістан деп аталатын шоколадты сізге ұсынайын, көрсетіп қойсаңыз болады. Камераға арнайы Түркістанның дәмінен сіздерге бір сарқыт болсын. Осы тәтті шоколадты ішіп, шай ішіп отырған кезде махаббаттарыңыз дәл осы шоколадта тәтті болып, естеліктермен тарихта қалсын дейміз, иә. Енді қазір кімге сәлем жолдаймыз?
Қарағанды қаласынан туған туысқандарға, Қызылорда қаласына туған туысқандарға сәлем жолдаймын. Өзімнің туған туысқандарыма. Барлық туған туысқандарыма сәлем жолдаймын. Арал қаласында, Қызылорда қаласындағы ата-анама, жолдастарыма, достарыма барлығына сәлем жолдаймын. Тамаша. Я. Ендеше Түркістанға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Жиі келіп тұрыңыздар. Біз сіздерді келі шаһарда күтетін боламыз. Аман сау болыңыздар. Жақсы сау болыңыздар. Я, қадірменді көрермен, міне, дәл қазір біз керемет сұхбатымызды тәмамдадық. Және де бізде дәл осы жарнаманың кезегі келген екен. Ендеше оңғасын дәл қазір жарнамаға шағын ғана үзілеміз. Сіздермен қайта байланысқа шығатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Онда нақтан шықпайдың басын басын деп отыр. Қайдан келдің әкелдіңіз? Әттестермейді? Я, қадырменді көрермен, біз жарнамадан қайта оралдық. Дәл қазір біздің жанымызда апамыз арнайы қыдырып келген екен. Немереңізбен жүрсіз ба? Қайдан келдіңіз? Маңғыстау облысынан келдім. Негізі сапармен келгем. Лагерден балаларын алып келген біз. Енді сол балаларды ауылға алып келген. Неге эфирдеміз деп айттың адамда? Бізді тікелей эфирді қазір. Алиняс кетсей? Алиняс кел, мен қасыма тұрмын. Сіз сұраққа жауап береміз ба? Иә. Қайдан келдім дедіңіз? Маңғыстаудан. Маңғыстау, қош келдіңіз. 15 секунд? 15 секунд қалды. Давай, 15 секунд қалды. 10 секунд. 9. 6. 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 Тамаша, яғни немереңізді жазғы демалысында ұмытылмас естелікке толы демалысты өткізу үшін осы Түркістан қаласын таңдап келдіңіздер, солай ма? Есімін кім болады? Шымкентке келдік біз. Лагердің балаларын сопровождениемен келген біз. Соны алып кетуге күтіп жатырмыз. Немеремді былай олай жаңағы Ташкентке емдетуге апарып жүргенде біз Түркістанға соға алмай жүреді. Биыл арнайы осы Қожақ Мекен Ясауидің кесенесіне келіп, сол кісіге тәу ету үшін немереме денсаулық тілеп арнайы келдік. Түсінікті. Шипа берсін дейміз. Енді осы ретте кішкентай балақаймен де таныссақ, астың кім болады? Алиняс. Алиняс, нешедесің? Сегізде. Сегізде. Түркістан қалай ұнап жатыр ма? Иә. Қай жер ұнады? Қай жерге барып көрдіңдер? Кесенеге. А, кесенеге. Зиярат етіп келдің ба? Зияратың қабыл болсын. А, сонда сегізде болсаң, бір оқисың ба? Бірді бітірдің бе? Екіншісің. Жарайсың. Жалпы өзіңе қандай пән ұнайды мектепте? Әдебиет. Әдебиет пәні ұнайды, иә? Бұл Түркістанға өздеріңіздің алғаш рет келулеріңіз бе? Мен бірінші рет келдім, немерем екінші рет келіп тұр. Ой, тамаша. Алиняс, өзің Түркістанға жылы лебізің болса, айтып берші, бізді тап қазір тікелей эфирде көрермендеріміз көріп отыр. Осы Түркістан қаласының тұрғындары мен қонақтары қарап отыр. Барша қазақ елі қарап отыр. Оларға жалынды сәлем жолдашы. Түркістанда фонтанда фонтандар бар, қайықпен жүресің, жылқы тегі мінеміз, сосын болды. Ұнап жатыр, әйтеуір көңілінен шығып жатыр, иә? Ой, жарайсың, енді жүрек жарды өзінің ойын, пікірін білдіріп жатыр. Енді әпке, өзіңіз алғаш рет келіп, сіз Түркістаннан алған әсеріңізден бөлісіңізші. Түркістанға кіріп келгенде қандай әсерге бөлендіңіз? Өте жақсы. Мен енді телевидениеден көріп жүрміз ғой әр жерден. Бұрын енді көрмесем де, жалпы қалай көркейіп жатқанын көріп жүрміз. Бұл енді пандемияның алдында басталды ғой, осы қаланың кішкене көркеюі.
қазір өте жақсы болған екен. Қазір туристер яумай әкелетін дешер болған екен. Одан әрі көргөй берімінен мен тілектесмін. Маған Түркістан өте ұнап жатыр. Негізгі миссиям сол Құшахмет Ясауға тәуетіп келеді. Соны орындап, бүгін көңілім жайланып тұр. Зияратыңыз қабыл болсын, әпке. Енді осы ретте бізді экран алдында барша ел көріп отыр, тікелей эфирдеміз. Өзіңіздің достарыңызға сәлем жолдасаңыз болады. Иә, бүкіл Маңғыстау халқына, өзімнің достарыма және бүкіл Қазақстан халқына бейбітшілік пен тыныштық тілеймін. Халқымыз ауырмасын, аман болсын. Халқымыз одан әрі жаңа Қазақстанда көркейіп өркендей берсін деймін. Тамаша. Альнияз, сен де сәлем жолдап болсаң болады. Өзіңнің достарыңа, апайларыңа кейін өскен кезде осы видеоны қарап көретін боласың, иә? Білмеймін, кімге сәлем жолдайсың? Аттарын айтсаң болады. Ата сәлем деген сияқты айтсаң болады. Қуанып қалады олар кейін көргенде. Әке, Айбеке, Алихан, ата сәлем. Біз Түркістандамыз. Жарайсың, тамаша. Альнияз, тәттіні жақсы көреміз бе? Тәттіні жақсы көреміз бе? Шоколадты? Жақсы көрмейсің бе? Ой, олай болса, әпке, мына тәттімен өзіңіз міндетті түрде отырып шай ішіңіз. Арнайы Түркістан қаласының сіздерге дайын болсын. Зияраттарыңыз қабыл болсын, дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Аман болсын. Жақсы сапалы ем болсын сіздерге. Көп рахмет. Жақсы. Не Маңғыстаудан келген қонақтарыңызбен де сұхбаттастық. Енді өздеріңіз байқағандай, Керуен сарай орталығында адам қарасы қалыңдап келе жатыр. Күн райы да өте жанға жайлы. Сондағы естеріңізге тағы да сала кетейік. Біз Инстаграм платформасында да тікелей эфирдеміз. Және ол жерде өздеріңіз ой пікірлеріңізді жолдап, кімге сәлем жолдағыларыңыз келеді, оны жаза отырыңыздар. Ал біз оқып береміз міндетті түрде. Иә, міне дәл қазір бізде Инстаграм әлеуметтік желісінен 11 адам тамашалап отыр екен бірдей уақытта. Және де осы 11 адам өздеріңіз қайдан екенін, енді Кентау қаласынан, арнайы Созақ ауданынан бізге сәлемдеме жолдаған екен, тамашалап отырмыз деп, енді ол жандарға да біз сәлемдеме жолдаймыз. Және де жаңа айтып өткендей, Түркістан несімен сізге ұнайды? Осы әлеуметтік желіге де ой пікіріңізді жаза отырыңыз, қадірменді көрермен. Ал біз әрмен қарай туристімізді іздеуге аттанамыз, иә, болмасын. Иә. Құрметті көрермен, жазып жатқан пікірлеріңізге алғыс айтамыз. Сізді тамашалап отырғандарыңызға рахмет. Бүгінгі кештеріңіз жақсы өтсін дейміз. Иә, міне дәл қазір жазып жатыр екен бізге, енді арнайы осы Түркістанға қыдырып келетін жандарымыз осы әлеуметтік желіден негізі тамашалап, арнайы қалай десек болады, осы жаққа бағыт алады, иә. Осы әлеуметтік желіден қазіргі қарыштап дамыған уақытында міне Түркістанның керемет жерлерін солай ұсынсақ болады. Иә, өте дұрыс айтасың, Керей. Сондай ақ енді бірнеше сағаттан, бірнеше минуттардан соң бұл жерде шоу да басталады, иә. Сондықтан да құрметті көрермен, егер сіздің қолыңыз бос болса, онда міндетті түрде Керуен сарайға келіп, серуендеп қайтсаңыз, ол сіз үшін өте жақсы болады. Денсаулығыңыз үшін де біраз жүріп қайтасыз, сондай ақ эстетикалық ләззатқа бөленіп қайтасыз. Иә, мына жақта. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, жақсыздар ма? Жақсы, жақсы. Түркістандықсыз ба, әлде қыдырып жүрсіз ба? Қыдырып келдік. Қайдан келдіңіз? Қызылорда қаласынан келдік. Қош келдіңіздер. Рахмет. Жиі келіп тұрасыздар ма? Соңғы рет 3 жыл бұрын келгенбіз Түркістанға. Онда 3 жыл бұрын келсеңіз, осылай керемет дамып жатқан Түркістанға енді куә болып жатыр екенсіз. Әсері қалай? Ерекше эмоция сыйлап жатыр ма? Әсері өте тамаша, эмоция мықты, мощный эмоция. Өте тамаша. Біраз қыдырдық, уже шаршаң қатты отырып, қазаннан бері жүріп. Қай жерлерді қыдырдыңыздар? Қожа Ахмет Ясауидың жан жағын, президентский паркті қарадық, және осы Керуен сарайдың ішінде жүрдік. Және де бұрынғы Керуен сарай кафесіне бардық. Сол основным сол жерлер, жаңа новый микрорайон, новый қала дейді ма, қалай аталады сіздерде, жаңа қалай, сол жақтар аладық. Кіммен жүрсіз, отбасыңызбен? Отбасыммен жүрмін. Ол қыздарыңызбен толықтай, иә? Толық, иә, барлық отбасымды тиеп алып, солармен жүріп қыдырдым. Түркістанда қанша күн боламыз? Немесе Түркістан облысына әрмен қарай серуендейсіздер ма? Түркістан облысында боламыз, где-то бір аптада боламыз осы уақытта. Бір апталық тур ұйымдастырып жатсыз? Иә, отпускке шығып демалып жатырмыз. Иә, онда дәл қазір мен сізге Түркістаннан естелік болып қалсын, осындай керемет тәтті шоколадты ұсынайын, бірақ бір шағын ойын ойнасақ болады ғой? Не ойын? Сұрақ жауап. Болды, хорошо. Спорт, мәдениет, тарих қай бағытқа жақынбыз? Давайте тарих. Тарих, иә? Онда бір кез келген әріпті таңдаңызшы. А. А деген әріп. Адан келетін бір үш ханның есімін, батырдың есімін атасаңыз. Абылай хан, Абылхайыр хан, және
Алпамыс батыр десем ерте болып кете ма? Болады. Болады ма Алпамыс батыр. Тамаша, міне Түркістанның дәмінен тәтті шоколадтан ұсынайын. Өмірлеріңіз осы тәтті шоколадтай тәтті болсын дейміз. Енді бір апталық турларыңыз керемет есте қалатын, тарихи естеліктерімен есте қалсын. Сәттілік тілейміз. Рахмет, рахмет көп. Дәл қазір сізді тікелей эфирде көріп отырған көрермендерге қандай ақыл кеңес айтасыз Түркістан жайлы? Келіңіздер, не пожалейте. Өте тамаша эмоция аласыздар, жақсы демаласыздар. Онда сіздерге жақсы демалыс болсын, аман болыңыздар. Оңасын жүре ғой, мына арнайы Қызылордадан келген туристерімізге де сұхбаттастық. Мен жерлестерім екен ғой. Алдымызда мына жақта әпкелеріміз отыр екен, апаларымыз отыр екен, енді ұлжандармен де сұхбаттасып қой жүрген. Самас баба, қалайсыз? Қайдан келдіңіз? Шымкенттен. Қош келдіңіз. Рахмет. Кіммен жүрсіз апа? Баламан. Балаңыз қайда? Жүр ғой, қыдырып. Қыдырып жүр ма? Жиі келіп тұрасыздар ма Түркістанға? Иә. Соңғы рет қашан келдіңіз? Өткен айда келдім. Ай сайын келіп тұрасыз ғой, ә? Мәссаған. Онда осы Түркістанның дамып жатқан жайлы қандай пікір айтасыз? Түркістан молодец, бұрынғыдан дамыған, жақсы көп өзгерістер бар екен. Бұрынғыдан молодец, жақсы дамыған. Саған келіп қыдыру керек қой, яғни туристеріміз? Біз сияқты қыдыру керек қой. Қанша немереңіз бар? Немерем 5. 5 немереңіз бар, тамаша. Ал немерелеріңізді алып жүрсіз ба? Алып қыдырып кетті, олар мен аяғым ауырды, мен отырдым. Керемет тамашалап отырсыз судың жағасында. Өлең естіп отырмын. Молодец, ана өлеңді ғой, қойсында қазақша күшті, бұрынғыдан жақсы дамыған. Көп өзгеріс көп. Ұнап жатыр ма ең бастысы? Ой, мынандай. Мынандай ма? Апа, сіз тәттіні жақсы көресіз ба? Шоколад жақсы көресіз ба? Ой, шоколадты. Шаймен ішкен күшті ғой, жақсы көрмейсіз ба? Жақсы көремін. Жақсы көресіз ба? Онда олай болса арнайы біз сізге осындай Түркістан деген шоколадты сыйлағымыз келіп отыр. Үйге барып, шай ішіңіз, немерелеріңізбен арқа жаққа болып. Рахмет, жарым. Иә. Енді осы ретте апа, сізден бір бата алып қалмасақ болмайтын сияқты. Барша халыққа бәрімізге бір батаңыз берсеңіз. Жүре берсін. Дендерің сау болсын, өмірлерің ұзақ болсын. Мынау биіктен көріне бердіңдер, жұмыстарың биікте болсын. Өздерің қайда жүрсең де аман болыңдар. Әумин, көп. Әумин апа, айтқаныңыз келсін. Жақсы, аман болыңыз. Жақсы, аман. Апамыз күшті демалып отыр, мынадай әдемі композицияны тыңдап деген сияқты. Иә. Енді әрімен қарай сапарымызды жалғастырайық. Мына жерде біздің керемет бір отбасы естелік суретке түсіп жатыр екен. Сол жандардың жанына барайық тездетіп, қайдан келген екен. Мүмкін шетелден келген шығар, мүмкін Қазақстанның бір басқа өңірінен келген шығар. Сұхбаттасып көрейік. Өздері қарсы болмаса, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер. Сәлеметсіздер. Қайырлы кеш. Здравствуйте. Здравствуйте, добрый вечер. Откуда вы приехали? С какой страны? С какого города? С города Шымкент. Города Шымкент. А вы здесь впервые? Я, да. Да? Можете, пожалуйста, рассказать о своем впечатлении о нашем городе? Я только что приехала. Красиво. Мы только здесь остановились, только что 2 минуты назад вышли. Ага. Молодцы, хорошо сделали. У вас семейный отдых, так получается? Да. Мои дети. Как тебя зовут? Даниэль. Даниэль. Даниэль? Ой, Жан. Меня зовут Алинг. Айлин. Айлин? Даниэль и Айлин, да? Ой, какие красивые вы. Мне, кроме этого, жизнь, вызвам туристерміз. Қазір ана келген екен қалаға, әлі Түркістан қаласын аралып үлгермеген, сондықтан да оларға міндет түрде тәтті дәмді ұсынбай жібергіміз келмей тұр. А вы любите вкусное? Шоколадки любите? Любишь? А ты любишь? Даниэль, а ты? Я кока люблю шоколад. Я тоже люблю шоколад. Ты тоже любишь шоколадку, да? Сколько тебе лет? 4. 4? А тебе? 6. 6? Ой, молодцы, какие красивые. Ханы сикум да балакайлар, а? Это вам. Вот. Желаем вам хорошего отдыха. Спасибо. Спасибо. Давайте вместе. Спасибо. Вместе. Раз, два, три. Ой, молодцы. Даниэль, давайте, встаньте рядом со мной. Давайте вместе будем говорить «Салем, Түркістан» вместе. Да? 3, 2, 1. Салем, Түркістан. Салем, Түркістан. Ой, жандарм, жарайсың. Көп рахмет айтамыз. Желаем вам хорошего отдыха. Спасибо большое. Ага. Қандай тәтті балақайлар, иә?
Я кеттік әрмен қарай сапарымды жалғастырай. Енді бұл байқасын негізі жұмыс күні болғандықтан қатты бір алыстан келген туристеріміз жауап тұра алмай жатырмыз. Осы жақын жерден 200 аттық қалалардан Түркістанға келіп жатырмын арнайы қыдырып әпкелеріміз, ағаларымыз. Саламатсыздар, қалайсыздар? Қалай сапке, жақсыз ба? Жақсы, Аллаға шүкір, аман есен. Түркістандықсыз, әнде қыдырып жүрсіз? Қыдырып жүрмін. Қайдан келдіңіз? Созақ ауданы Шолқорған ауылынан келдім. Тамаша, бірге жүрсіздер ма барлығыңыз? Иә, бірге жүрік. Ағайын, туыс, әпке, жезде? Әпшем, жолдасым, немерелерім, балашағам. Тамаша. Онда Созақ ауданы болсаңыздар, Түркістанда жиі болатын шығарсыздар? Иә, жиі келеміз, жақын жер ғой. Онда мен сіздермен Түркістан жайлы ой пікірлеріңіз емес, ойын ойнайын. Бола ма? Ойбай, ұтылып қалмасам ойнайын. Ұтылып қалады, ештеңе жоқ. Мен қолымда осындай керемет тәтті шоколад тұр. Түркістан деген арнайы жазуы бар. Осы Түркістаннан естелік болсын деп мен сіздерге осы тәтті шоколадты ұсынам, егер ойыннан жеңсеңіздер. Бола ма? Енді жеңіп қалмайын, енді білмеймін ғой. Жеңсем алғым келеді ғой. Жеңілсем де алғым келеді. Әрине алғым келеді. Уайымдамаңыз, жабылып жүріп, ел болып жұрт болып жеңгіземіз қазір сізді. Көмектеседі әпкеміз. Қандай мамандықтарыңыз қандай? Шама сауда жасаймын. Сіз жоқ, қандай бағытқа жақынбыз? Қазақ тілі, әдебиет, тарих, кино, қандай бағыт? Ойла, қазақ тілін не қыла берші, тұрсын, киноны көрмеймін, жақындашы. Барлығын жабыламыз ба? Онда қазақ тілінен қояйын ба? Әлі әдебиеттен қояйын? Жеңілім, қош білмеймін, қоя берші. Қазақ тілінен әдебиеттен қоя берші. Бейдейін онда, жалпы қазақ әдебиетіндегі жалпы тарихтағы 5 қазақтың жазушысын атап бере аласыздар ма? Жақындасы есен, осындай жақсы. Кеттік, 5 жазушы. Жазушы? Иә, жалпы ақын болсын. Бар, тағы кім керек? Майлин. Бейімбет Майлин. Тұрар жақып болып, жатпайды, Тұрар сұл бе? Жазушы, айта бер. Сәуедин Мұстапин. Үшеу болды. Сәуед Мұхан. Ағамыз жәрдем беріп жатыр, тағы. Біреу қалды. Айтай, шақалды. Аға жәрдем беріңіз енді. Жазушы емес, ақын ба? Төлеген Тоқберген. Төлеген Тоқберген, тамаша. Мені жеңіп қойдыңыз ғой сіз мені. Мен білгішім. Міне осы, міне. Түркістаннан керемет дәм алыңыздар. Бірге отырып, шай ішеміз, көңіл көтереміз. Сол кезде міне осы дәмді, дәм татқан сайын осы тәтті шақырдым. Түркістан естеріңізде болсын әрдайым. Сізді көріп отқан туристерге қандай ақыл кеңес ұсынар едіңіз? Түркістан жайлы. Түркістан енді киелі жеріміз ғой, келіңіздер, қыдырыңыздар, шаршағанды басып, демалып қайтатын керемет жер. Түркістан негізі жалпы қазаққа таныстырудың керегі жоқ. Енді Түркістанның тарихы деген енді сұмдық қой, біз айта алмаймыз. Өте керемет жер. Күшті әсерден қайтады адам демалып. Ең бастысы келіп, өз көзімен тамашалау керек. Әрине, өз көздерімен әркім тамашалаған ол өте бақыт қой. Келіңіздер, көріңіздер, демалыңыздар. Онда сіздерге де жақсы демалыс болсын. Түркістанға жиі келіп тұрыңыздар, иә? Рахмет. Рахмет, көп-көп балдар, жұмыстарын жемісін жеңдер. Жақсы, аман болыңыздар онда. Ал біз кеттік әрмен қарай. Ал енді кеттік оңғасын. Дәл қазір Түркістан телеарнасында тікелей эфир болып жатыр. Туристлайв жобасы. Біз адамдар аз сияқты артқа қарай жүрмейміз ба? Енді мына жерде әпкелеріміз отыр, енді бұл сіздерден де ой пікірімді дейік, иә. Саламатсыздар, қалайсыздар? Түркістан сіздер әлі қыдырып жүрсіздер? Қыдырып жүрміз, иә. Қайдан келдіңіздер? Біздер Атырау қаласынан келдік. Мәссаған, қош келдіңіздер. Рахмет. Түркістан жайлы бір-екі ой пікірлеріңіз білсек бола ма? Айтайын. Болады ғой, жалпы Түркістанға алғаш келіп жатырсыздар ма? Иә, өте әдемі қала екен. Әдемі қала. Ұнап жатыр ма? Әсер қалай? Қандай әсер сыйлап жатыр? Эмоция? Эмоция хороший, конечно. Жақсы, күшті-күшті қала. Сөзбен айта алмаймын енді. Күшті. Ұнады. Ерекше бар, иә, иә. Новый. Жақсы қала екен, әдемі. Жарайды, онда әпкемізді қинамай ақ қояйық. Дәл қазір бізде тікелей эфир болып жатыр. Кімге сәлем жолдайсыз? Өзім анама
жолдасыма, достарыма, жұмыстастарыма сәлем жолдаймын. Онда Түркістанға жиі келіп тұрыңыздар, біз сіздерді күтеміз. Так сау болыңыз. Мен құрметті көрмеймін, мына жақта да аға әпкелеріміз тұр екен. Аға әпке сәлеметсіздер ме? Қайдан келдіңіздер? Жаңатас қаласынан. Жаңатас қаласынан. Керемет. Түркістанға алғаш рет келулеріңіз бе, немесе кезекті рет? Алғаш рет келеміз. Қалай тамаша. Қанша күн болды Түркістанда жүргендеріңізге? Бүгін бірінші күн. Бүгін бірінші. Азанда келдіңіздер, иә? Енді жалпы Түркістанның қандай жерлеріне барып, қыдырып үлгердіңіздер? Қожа Ахмет Яссауиге бардық. Одан кейін тамаша өте керемет. Тамаша. Қай жер ерекше ұнады өздеріңізге? Аха, ол жерлер, аха. Кіші Венециямыз, иә? Келе оңыз әпке. Тап қазір біз Түркістан телеарнасының тікелей эфирін беріміз және осы тікелей эфирді пайдаланып өздеріңіздің жерлестеріңізге, достарыңызға және бізді көріп отырған көрермендерге жалынды сәлем жолдап, жылы лебіздеріңізді білдірсеңіздер болады. Мархабат. Ал, мынау достарыма, жора жолдастарыма үлкен денсаулық. Жаңатастан жалынды сәлем. Тамаша әпке, өзіңіз енді бір екі ауыз сөз болса? Біз енді бүгін азаннан кеп осы жерде тамашалап жатырмыз. Өте ұнады, керемет өзгерістер болған. Енді біз Сарысу ауданы, Жаңатас қаласы, Түркістан ауылынан келіп отырмыз. Керемет. Бүгін енді осы жақта қона жатып, тамашалап жатырмыз. Ұнады, көңіл күйіміз өте керемет. Ой, қандай керемет, бас сіздерге ұнап жатыр, жағымды эмоция сыйлап жатыр, иә? Ал енді осы ретте үшеуіңіз бір-біріңізге кім боласыздар? Үшеуіміз менің анағы жарым, одан кейін мынау. Басы жеңге. Жеңгесі. Ана баламыз. Ой, керемет, келе ғой. Тікелей эфирдеміз, атың кім болады? Құрман Біржан. Неше дейсің, неше оқисың? 12-демін, 6-шы сынып оқимын, 7-шы сыныпқа көштім. Ой, жарайсың, жазғы демалысыңды осылай рахаттанып отбасыңмен өткізіп жатырсың, Түркістан қаласында. Енді Біржан, сені тап қазір эфирде достарың, жақындарың, көршілерің көріп отырған болуы мүмкін. Оларға сәлем жолдап қойсай, қуанып қалады. Апайларыңа сәлем жолдап қой. Достарыма, жанша, барлық туысқандарыма, барлығына сәлем жолдаймын. Достарыма? Достарыма, барлығына сәлем жолдаймын. Ой, тамаша, енді осы ретте аға әпке, келіңіздерші, үшеуіміз ойнасақ, үшеуіміз. Иә, былай жасайық, міне оңасын. Менің қолымда бүгінгі күнге дайындалған осы Түркістан деп аталатын шоколадымыздың соңғы соңғысы қалды, иә, соңғысы қалды. Осын сіздерге табыстаймын, бірақ ойын ойнасақ бола ма? Болады. Мен орталарыңызға тұрып алайын, онда аға мекеуіңіздің. Келіңіздер, менің екі бетіме тұрыңыздар. Әпке келіңіз, менің жаныма. Қазір ойын ойнаймыз. Егер менің сұрақтарыма дұрыс жауап берсеңіздер, осы шоколад сіздерге тастап кетемін. Келісіп қой. Келісіп. Есіміңіз? Тәуіржан. Шолпан. Шолпан. Былай жасайық. Отауласқандарыңызға неше жыл болды? 31 жыл. Ұмытып қалғансыз ба сіз? 31 жыл болды, иә? 31 жыл болды. Онда бейдеген ағамды қинауға болатын сияқты. Жылды ұмытып тұрып ол кісі. Мен бір сұрақ қояйын, иә? Жауап беріңіз. Үйленген күн қай күн, қай жыл? Сентябрьдің бірі. Жәрдем етіп тұр ағамға. Сентябрьдің бірі енді аға жылын. Жылын? 93 жылы. 93 жылы, иә. Екі жарты бір бүтін болып қазір түгелдеп тұр. Енді сұрақ қояйын. Әпкемді жолықтырған кезде, көрген кезде ең бірінші үстінде қандай киім болды, көйлек? Оны ұмытып қалдым. Юбка кофта болды. Юбка кофта болды, иә. Ал ағамның үстінде не болды? Ағаның үстінде олимпика болды. Бәрін біледі, көрдіңіз ба? Неде тамаша. Қанша ұл қыздарыңыз бар, немере? Құдайдың берген 5 баламыз бар, 2 қыз, 3 бала бар. Немере? Немереде 7 немере бар. 7 немере бар, иә. 6 ауыз кемейтіп атсыз аға. Сіз бәрін ұмытып атсыз мына жақта. Онда бейдей. Бір сұрақ қоямын, жауап беріңіз, аласыз болды. Келісіп қой. Болды. Келісіп па? Келісіп. Шатасып қалмайсыз ғой? Иә, шолпан қойыңызшы. Төртінші немереңіздің аты кім? Төртінші немеренің аты?
Дарикош. Кім? Дарикош. Дарикош деп айтасыздар ма? Документ десе айтам ма? А, Дария. Дарикош. Тамаша, я. Қинамай қалған міне, тамаша. Жаңа тастан келдіңіздер. Жаңа тастан. Тамаша. Міне, ала қойыңыз. Дәл сол Дария ма? Дария, Дария. Дарияға осы тәтті шоколадты атасының атынан деп алып барыңыз. Түркістанда 40 ойынға қатысып, Түркістан телеарнасына тікелей эфирде жеңіп алды деп айтасыздар. Келіңіздер. Я. Енді осы Түркістанның дамыған өз көздеріңізбен көріп жатсыздар. Қандай бір осы Түркістанға келе алмаған туристтерімізге қандай кеңес бересіздер? Мынандай сұлулықты көру керек қой енді. Бұны біз келіп жүрген жеріміз ғой бұл жер. Бірақ кейінгі осы бұл жерде осындай өзгергенін енді көзімізбен көріп жатырмыз. Бірақ ауылда елден естідік, біз де келдік, қона жатып көріп жатырмыз. Ал енді бәрін айтам, демалып кетуге жақсы жер. Өте керемет жер болыпты. Өте керемет жер. Келіп демалып кетіп, өздерінің көңіл күйлерін көтергеніне өте керемет. Әпке, сіз қандай кеңес сәлем жолдайсыз? Сәлем жолдап отырмыз ғой жаңа. Қандай кеңес бересіз? Жалпы келіп немерелермен, балаларымызбен келіп қыдырып, көңіл көтеріп, демалып қайтуға өте керемет жер. Барлығын шақырасыздар. Шақырамыз. Тамаша. Ендеше Түркістанға жиі келіп тұрыңыздар өздеріңіз. Біз сіздерді күтеміз аға. Ал енді бағыттарыңыз қалай қарай? Былай қарай ма? Біз былай қарай кеттік онда. Жақсы, аман болыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Жақсы. Атың кім? Біржан. Біржан. Молодец, сабағың 5-ке оқы. Ал кетті боласын. Қайта жолыңыз. Жүрген балаға сабағың 5-ке оқы деп сабақ беске түсіріп жазда. Болмайды ғой деп. Иә, енді демалысымен сабақ әрдайым бірінші орында болу керек. Сондықтан бізді көріп отырған кішкентай көрермендерімізге де жаз уақытында қатты босап қалмаңыздар. Қолдарыңыз босаған уақытта керемет әдеби кітаптар оқып, өздеріңіздің ой өрістеріңізді дамытыңыздар дейміз, иә? Иә, әрине. Алайда. Алайда демалуды ұмытпаңыздар деп қайтадан жасаңыз. Міне, алдымызда әпкеміз бен ағамыз, ұлдарымен тұрған, сұхбатқа тартып көрсек болмасын, иә? Сұхбаттасып көрейік. Саламатсыз ба, әпке, қалайсыз? Қайдан келдіңіздер? Қай жақтансыз? Атырау қаласынан. О, тамаша. Біз емес іздеп жүрміз біз. Біз турист іздеп жүрміз. Біз келе ғой. Иә, отбасыңыз өнішті аға. Иә, иә. Келіңіз. О, қана келдіңіз. Келіңіздер, мәссаған кішкентай тәп-тәтті бүлдіршіндермен. Кел, Омаров. Енді шағын түсіндіріп өтейік, дәл қазір Түркістан телеарнасында тікелей эфир болып жатыр. Турист лайв жобасы барша қазақ елі сіздерді осы сәтте тамашалап отыр. Сондықтан Түркістан жайлы ой пікірлеріңізді сұрайын. Қашан келдіңіздер, ұнап жатыр ма? Мен осы жақтықым мен. Мен Шардаранкімін. Шардаранкісіз ба? Қазір қайдан келдің? Шардарадан әлде? Атыраудан келдім. Біз өзіміз жалпы атыраудікіміз ғой. Мен атыраудікімін ғой, Шымкентке күйеуге шыққанмын ғой. Енді қазір қайыншы кетіп жатыр да сол жаққа. Сол по пути қазір машинамен келіп тұрмын ғой, соғып кетейік деп балдарға бірінші рет келіп тұрмын да. Ашылғалы вообще бірінші рет келіп жатыр. Өте тамаша әдемі, исторический деп анандай. Қалай? Күшті жасаған енді. Ұнап жатыр, в общем. Тамаша қуаныштымыз. Енді осы ретте балаларды да сөзге тартып көрсек, иә, есімдерің болады? Бақыт Мұхамедәлі Нұржанұлы. Мұхамедәлі, иә, есімің? Аха, сенің? Бақыт Омар Нұржанұлы. Мәссаған, кәдімгі толықтай аты жөнімен жататсыз қойсыз. Мұхамедәлі Омар және ханшайымның есімі кім екен кішкентай? Атың кім? Ой, жан жылайын деп тұрмын. Мәриямен, Мәриямен. Үлкені, ортаншы, кіші. Солай ғой, тамаша. Жас жасымен тұрып алыпты. Иә, тамаша, енді Мұхамедәлі, осы ретте өзің үлкені сияқтысың, иә? Иә. Бізді тап қазір барша қазақ елі тікелей эфирде тамашалап отыр. Оларға өзіңнің жеткізер жылы лебізің болса, немесе достарыңа, апайларыңа сәлем жолдасаң болады. Кейін өскен кезде осы видеоны қарап отырасың сосын. Саламатсыз ба. Теле эфиріне көре беріңдер. Бір ай, бір жыл болса, бәрі жақсы болу керек. Дұрыс, өте дұрыс айтып жатыр. Айта ғой, жарайсыз. Ашеса, привет, қалайсыз? Ой, жаным, жарайсыз. Мұхамедәлі, расында да өте кәдімгі мағыналы тілек тіледі. Расымен де, бір ай, бір жыл сосын не дедің? Бір күн. Бір ай, бір жыл, бір күн сосын не? Бір сағат. Бір секунд, бір мили секунд деп кете берейік па? Потом, осылай күшті олай өрсін едің, да?
барша көрермендерге осындай тамаша жер келіп атқан жерімізге, осы Қазақстанда осындай тамаша жер ашылғанына өте қуаныштымыз. Көркейе берсін Қазақстанымыз, өсе берейік, өне берейік, бақытты болайық, самыған деп саулық дейді ғой. Бәріміз аман болайық, кездескенше. Кездескенше деп қазақ, иә, тамаша. Жоқ, сау болмаймыз әлі. Сіз сұхбат ақтарды сіз алыңыз ғой. Түркістанға соңғы рет қашан келдіңіздер? Бірінші рет келуім. Бірінші рет келдіңіз. Бірінші рет келдіңіз ғой. Ана сіздің тек өтіп кетеміз ғой жолда. Сізде бірінші рет келіп тұрсыз ба? Түркістан балық келіп жүрмін ғой алдындары. Керуен сарайға бірінші рет келіп тұрдық та. Мен вообще өзім Түркістан қаласына вообще бірінші рет келіптім. Мәссаған. Онда өзіңіздің эмоцияңызды толығырақ суреттеп беріңіз. Жалпы Түркістанға кірген кезде қандай әсерге бөлендіңіз? Во-первых, енді ұзақ жолдан кеткеннен кейін наконец-то дедік, осы Түркістанды көргенде бар ғой. Жеттік ау дедік. Жеттік ау дедік. Енді біздерде батыс жақта более анандай ғой, орыс қылымыз ғой. Енді мына жақта прям қазақи нені ұстанады екен да, өте әдемі адамдар да более басқаша. Енді өзіме енді сондай да, біздер енді более прямоймыз ғой. Сол таппай жатсақ адамдардан іздесек сұрастырамыз ғой, прям жандаршы көмектесіп сондай. Жоқ, өте ұнаватыр. Енді бәріміз бір қазақпыз ғой, қаяқта тұрсақ та да. Әрине. Иә, жақсы ұнап жатыр. Жаман минус пока көріп жатқан жоқпыз енді елгесі деп. Ну енді көрмей ақ қояйық сол. Әрине, айтасыз. Жақсы демалыс тілеймін сіздерге. Енді осы ретте әпке аға, жалпы бойларыңызда жасырынып жатқан бір өнерлеріңіз жоқ па? Мүмкін әу дейтін бір өнерлеріңіз бар шығар, ән айтып деген сияқты, жоқ па? Кішкентай балақайларда ше? Қандай тақпақ біледі? Тақпақ жаттаған шығар осы оқу жылында. Мұхаммед Али, саған сеніп тұрмыз бәріміз. Әлде Омар? Какой стишок знаешь? Стихи знаешь? Или забыл? Да, конечно, знаешь. А давай, не волнуйтесь. Не хотите? Нет, не хотите? Забываем. Забыл? Хорошо, ничего страшного. Я ең басты жолдарыңыз болсын. Я елге сәлем айтыңыздар, аман есен жетіңіздер. Ең басты Түркістанға жиі келіп тұрыңыздар. Біз сіздерді күтеміз, я? Енді келеміз, әдемі қалай екен көрдік қой енді. Енді сол ана балаларға бойлы таныстырып отырық қой, енді шетелге шығара бермей, бойлы Қазақстанда қандай әдемі күшті жерлер бар екен көрсін деп, сол үшін осылай әкеліп не істеп жатқанымыз ғой. Балаларды таңғалып отыр да, мама деп бар ғой кәдімгідей. Нелерді көріп бар ғой, зданияларды көріп, мама это как в кино деп бар емес пе. Сол енді әкеліп тұрамыз, конечно, иә. Шетелде қанша елде болғансыздар? Біз тек қана екі елде болдық та. Екі ел. Қай елде? Қырғызстан мен Түркияда болдық. Стамбулда болдық. Өзбекстан қосып қойдық. Бұлар да тоже сол бізге қарағанда более баяғана Стамбулда болдық қой, тоже самое осылай исторический зданияларын қалдырып қойған кәдімгідей туристер сол жаққа барып жатыр. Мен айтамын, біздікі ничем не хуже, өте әдемі. Енді сонымен танылып жатыр ғой оларда. Бізде де тоже туристер жан жақтан келіп жатыр, жаңа көріп жатырық қой, неше түрлі ұлттар шығып жатыр алдымыздан. Сөйтіп көркейе берсін біздің Қазақстанымызда, бұлардан асып кетсің. Әсіресе балаларға ұнап жатқаны сондай қуанышты. Балалар қан бес әкеліңдер. Дайте пять. Давай, дайте. Бесті өлтіреді екен. Атын айтпады айтпасын, бесті өлтіреді екен. Аман болыңыздар онда. Бізде сапарыңыздармен қарай жалғастырайық. Сіздердің де сапарларыңыз сәтті болсын. Жақсы. Жақсы, пока. Пока дейміз. Жақсы. Ой, Жан, Мария бізге келе жатыр. Бізбен барасың ба? Кеттік, алып кете салайық. Қасымызға жаңа жүргізуші қылып. Иә, мына жақта біздің тағы да әпкелеріміз отыр. Сұхбаттастық па, деп сұхбаттасып жатқан. Мен шатасып тұрмын. Сұрап көрейік онда, иә. Саламатсыздар. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Түркістанды кіміз әлде қыдырып жүрміз? Қыдырып жүрміз. Қайдан келдіңіз? Қызылордадан. Тамаша, қош келдіңіздер. Бүгін сыр елінен келген біздің меймандарымыз өте көп екен. Бір екі сұрақ қойсам болады ғой, иә, Түркістан жайлы. Иә. Жиі келіп тұрасыздар ма? Енді ай сайын демеймін, үш айда бір келеміз. Онда жиі келіп тұрасыз. Арнайы қыдырып келдіңіздер ма? Кіммен жүрсіздер? Арнайы қыдырып келдік. Мына мен құдамыз. Құда, құдағай балдарымызбен қыдырып келдік. Тамаша, онда құда мың жылдық болсын деп, Араны одан беттер жалғап, керемет бір туристік сапар. Иә. Онда енді Түркістанға жиі келіп тұратын болсаңыз, үш ай сайын Түркістанның қарқынды түрде дамып жатқанын өз көздеріңізбен көріп жатсыздар. Қандай пікір білдіресіз? Өте керемет, өте жақсы. Ұнады жалпы өзімізге. Қандай әсер сыйлайды Түркістанға келген сайын сізге? Жақсы әсер сыйлайды. Көп өзгеріс бар.
көңілім толады, жақсы демаламыз. Осыдан бір ай бұрын келіп кеткен мен. Біз негіз жақын осы жерлер туысқандарымыз бар біздің. Соған кейінгінде келіп кетеміз. Міндетті түрде соғасыз. Міндетті түрде соғамыз. Құдекеңнен сұрайын. Құдеке сізге қалай әсер? Сізде Қызылордадан ба? Иә, Қызылордадан. Әсер қалай? Жақсы. Осыдан 8 жыл бұрын келген тұм. Мәссаған. Иә, оза көгізде Түркістан базар деген бар тұғын көрген кезде таң қалдым. Қатты жаңағы өзгеріс бар екен. Ана жаңағы нені көрдім, мешітті көрдім, бәрі жан-жағын бәрі жақсы. Енді көңілім шықты. Мен бұны да ойлаған жоқтым. Жаңа телевизордан көрем, соны неден жақсы, қатты өзгеріс болған. Жақсы. Мен ризамын онда балдарға көңіл көтеріп. Біз енді басқа қай жер бар қыдыратын. Осы жаққа келеміз қыдыруға, көңіл көтеруге. Бүгін қыдағайыммен арнайы осы жаққа келдік, шақырып қыдырып, бой жазып кетуге. Әл қазір асықпай пәтер жалдап келдім де деген. Тағы бір-екі күн боласыздар ма? Не, бір-екі күн боламыз ғой негізі. Алайда қазір кімге сәлем жолдайсыздар? Тікелей эфир пайдаланып. Бауырларымызға, туған туысқандарымызға осы түркістандықтан сәлем. Тамаша, аға кімге? Құдай жекжаттарыма, өзім шешеме, бауырларыма, арнайлы өзім анама. Жақсы, қуаныш, біз Түркістандамыз. Тамаша, иә, рахмет. Түркістанға жиі келіп тұрыңыздар. Ал біз кеттік, әрімен қарай сапарымызды жалғастырамыз. Енді дәл қазір мына жерде боласын. Бізде арнайы мынау қайық пен серуенге кезек болып жатыр екен. Осы жерден кептеліс болып жатыр, сондықтан біз операторымызды жағдайын алып жаймен жүреміз. Бай, айналып өтіп. Осы жерден өтіп алайық. Жүріңіздер, шығып кетейік. Ал енді болмасын, қалай қарай тіке кете береміз ба туристтерімізді іздеп? Тіке кете берейік. Өйткені туристтер көбінше осы қарттардың айналасында жүреді, субұрқақтың айналасында. Көрермендерімізге көрсетсек болады. Дәл қазір міне әдеттегідей бізде шоу басталып жатыр. Бұл шоу өзіңіз білетіндей міне тамаша. Мәссаған құрметті көрермен, сіздер де көріңіздер, тамашалаңыздар тікелей эфирде. Бізде осындай керемет шоу дәл қазір міне басталып жатыр. Жайменде отшашулар осылай басталады. Және де міне осы отшашуда осы керемет Қыжырбек пен Төлеген қойылымын көруге де арнайы келетін жандар осы біздің судың жағасына жиналып, арнайы туристерге арналған орындарда шоғырланып жатыр деп айтсақ болады. Жаймен деп міне осы жерден де біз туристерімізді тауып алсақ болады. Осылай. Құрмет көрмен, өздеріңіз байқағандай керуен сарай орталығындағы атмосфера сондай жанға жағымды, әдемі композиция ойнап тұр. Мына жақта шоу басталып жатыр. Адамдардың көңіл күйі өте тамаша. Ал біз болсақ кішігірім саяхатымызды жалғастырып мына жақта тұрған қыздармен сұхбаттасып көрейік, ағаларымызбен, әпкелерімізбен. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Қайырлы кеш. Қайдан келдіңіздер? Атырау. Атырау қаласынан. Тамаша, біз тап қазір Түркістан телеарнасында тікелей эфирдеміз. Енді Түркістанға алғаш рет келдіңіз бе? Атыраудан келдіңіздер, иә? Алғаш рет келдім. Ой, тамаша, қашан келдіңіздер? Бүгін келіп отырмын. Бүгін ғана, иә? Иә, бүгін. Енді жалпы Түркістан қаласында қандай жерлерді саяхаттап қыдырып үлгердіңіздер? Осы тек қазір керуен сарайдың арасында сосын Ахмет Яссауидің есіне бар, кесенесіне, сол музейге бар, сөйтіп не істеп қайтып отыр. Жақсы, ұнап отыр. Тамаша, зияраттарыңыз қабыл болсын. Енді алғаш рет келулеріңіз екен Түркістанға кірген бойда қандай эмоцияға бөлендіңіздер? Суреттеп беріңізші. Ең бірінші бізге есімізге көне қала түседі ғой, сондай көне қала болар деп өзіміз осылай елестеттік. Енді өзіміз бұрыннан енді тарихи нелерден білеміз ғой, Түркістан облысы, сосын сайран нелер бәрін қарап естігенде өзіме ощущение болғанда андай не болып, ескі қала, жақсы әдемі қала болар, осындай керемет андай нелер, кесенелер бәрі сондай болып естеді маған. Тамаша, біз айтып жатамыз ғой енді қарапайым тілде ожидание реальности, өзіміз күткен нәрсе және барған кезде алдымыздан шыққан нәрсе деген сияқты, иә? Ал сізде ол қалай болды? Сіз Түркістанды қандай деп елестеттіңіз? Ал келсеңіз қандай екен? Сол өзім елестеттім. Ескі деп елестеттіңіз, келсеңіз заманауи ма екен? Иә, заманауи, солай деп. Өзің айтып берсеңіз. Жоқ, өзім солай елестеттім басында. Енді қанша дегенмен заман өзгеріп жатыр ғой бәрі. Ондай қатты ескі емес. Бірақ енді қанша деген Түркістан дегенмен өзімізге, есімізге тарихтан сондай болып қаласын. Бірақ осы жаққа келгеннен кейін менің уже нелерім өзгерді де, мировоззрением. Жақсы, керемет, жақсы дүние алып жатыр. Қандай тамаша, қуаныштымыз. Енді осы ретте бізді тап қазір тікелей эфирде барша қазақ елі тамашалап отыр, иә? Олардың арасында достарыңыз, туысқандарыңыз, жақындарыңыз болуы мүмкін.
Түркістанға келгенде енді осын бәрін тамашалауға стоит деп ойлаймын енді келуге. Мен бәрін енді туристік нелердің бәріне келсін, көрсін. Енді жағдай енді бәрі жақсы ғой, қазір дамып кеткен заман боласын. Бәрі керемет деп ойлаймын, осы келсін деймін. Жанаргүл ханым, өздеріңіз қанша боласыздар Түркістан қаласында? Бүгін енді бұйырса осында қыдырып не істеп, сосын ары қарай енді Ташкент, Шымкентке қарай барамыз ғой деп ойымыз бар. Тамаша, онда сіздерге сәтті, жақсы, ғажайып саяхат тілейміз. Уақытыңызды бөлгеніңізге рахмет. Рахмет, рахмет. Иә, дәл қазір біздің оңасын әріптесім сұхбаттасып жатқан кезде мен аралдан, аралдан сексеуілден келген туризмімізді жолықтырдым. Қайырлы кеш, көңіл күйіңіз қалай? Саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай, жақсы ма? Шүкір, аманшылық. Бізді көріп отқан көрермендердің де жағдайы тамаша деп ойлаймын. Себебі дәл қазір тікелей эфирде Турист Лайф жобасы. Ал енді алғаш келуіңіз ба, әлде жиі келіп тұрасыз ба Түркістанға? Түркістанға мен осымен екінші рет келіп тұрмын. Алғаш келген кезімде дәл осы жердің ашылып жатқан кезінде келгенмін. Одан кейінгі сапарым осы 5-6 жылдан кейін қайталанып тұр. Өте керемет Түркістан облысы, ұнап жатыр. Жалпы тарихи өлке ғой бұл жақ. Барлық жағынан ұнап жатыр, керемет. Саяхаттап жүрмін анаммен бірге. Тамаша, анаңыз қайда? Анам қасымда. Тамашалап тұр, иә? Ал енді осы Түркістан киелі қала деп жатсыз, керемет қала деп жатсыз. Одан бөлек Түркістанға сізді не тартып тұрады? Қандай жер енді? Дәл осы керуен сарай кешенінен бөлек, Қожа Ахмет Яссауи кесенесінен бөлек қандай жерлерді білесіз? Облыс көлемінде. Түркістан облысына келген кезде енді жаңа айтып отырмын ғой, тарихи өлке деп, соның ішінде Арыстан баб кесенесі. Яғни ол жақта Арыстан баб кесенесі өте киелі. Айтады ғой, Арыстан бабтың басына түнеу керек, Қожа Ахмет Яссауидің басынан тілек тілеу керек. Және де Укаш атаның басынан барып тағы да тілек тілеу керек деп. Яғни бұл жақтың сондай тарихи өлке болғандықтан ұнайды, жанымызға жайлы, сондай жүрегіміз мейірімді болып демалып жатқан жайымыз бар. Тамаша, ал енді дәл қазір тікелей эфирді пайдаланып кімге сәлем жолдайсыз? Осы тікелей эфирді пайдалана отырып барша қазақстандықтарға және де өзімнің достарыма, туысқандарыма, Қызылорда облысы Арал ауданы Сексеуіл кентінің барлық тұрғындарына сәлем жолдаймын. Тамаша, иә, Түркістан телеарнасының атынан да сәлем жолдаймыз. Түркістанға жиі келіп тұрыңыздар. Түркістан сіздерді күтеді. Анаңыз ба? Иә. Есіміңіз? Дәмеді. Сіздің есіміңіз? Балдира. Балдира. Түркістан алғаш келіп жатырсыздар ма? Иә, Түркістан қаласына қыдырып келіп жатырмыз. Ұнап жатыр ма? Ұнап жатыр. Демалып жүрміз. Апа, сізгеше ұнап жатыр ма? Ұнағанда қандай күшті, қандай өзіміздің бұрынғы мұраларымызды, ата-бабаларымыздың тарихтарын бәрін көріп, қуанып жатырмыз. Аталарымыздың басына бардық, тағзым еттік. Сондай күшті қуанышта тұрмыз осы тұрғанда. Жақсы, рахмет. Ең басты ұнап жатыр ғой. Жарайды, иә, онда Түркістанға келіп тұрыңыздар, иә. Сіздерді алып келіңіз, жиі алып келіңіз аналарымызға. Біз сіздерді күтеміз, иә. Аман болыңыздар онда, жақсы, сау болыңыздар. Міне оңғасын, ақжаулықты аналарымызбен де сұхбаттастық, керемет сұлу әпкемізбен де сұхбаттастық. Енді хабар соңын дәл осы керемет сұхбатпен тәмамдасақ деп тұр. Иә, құрметті көрермен, осымен Турист Лайф бағдарламасына берген уақытта өз мәресіне жетті. Және біз күн сайын жұмыс күндері тікелей эфирде сағат 7:40-тан 9-ға дейін осылайша өздеріңізге жалынды сәлемдерді жеткізіп отырамыз. Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар дейміз. Иә, бүгіннен бастап дәл осындай керемет әлеуметтік желіден де біз сіздермен байланысқа шығамыз. Сондықтан әлеуметтік желіні бақылап отырыңыздар. Енді бүгінгі хабарымыз осымен өз соңына келіп жетті. Қадірменді көрермен, әр шаңырақта Түркістан телеарнасы қосулы болсын. Олай болса, аман сау болыңыздар.